Жаңалықтары. Санаулы күнде Ақтөбеде орақ науқаны аяқталады, бірақ оның нәтижесі көңілге қуаныш ұялатпай тұр. Биыл өңірде болған қуаңшылықтан 578 мың гектар жерге себілген тұқымның тең жартысы күйіп кетіпті. Қалған 300 мың гектар алқаптың да өнімі мәз емес. Әр гектардан 3 центнерге жуық қана астық жиналған. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 5 есеге аз. Пригородный серіктестігі 2000 гектар жерге тұқым салды. Көктеп шыққан егін 15 сантиметрден аспаған. Аптап ыстықта алқап түгел күйіп кетті. Мал азығына да жарамайды. Серіктестік 9 миллион теңге шығынға батып отыр. Биыл бидай тұқымының жақсы сортын салып едік, бірақ бір тамшы жауын жаумады. Жанар жағармай бағасында өте алмай отырмыз. Сақтандыру компаниясына құжаттарымызды тапсырдық. Олар шығынды 7,5 миллион теңгеге есептеп отыр. Қашан беретіні белгісіз. Өңірде екі сақтандыру компаниясы бар. Жыл сайын қуаңшылықтан қор жиналмай сақтандыру жұмысшыларды тығырыққа тірелді. Қазір екі компания облыстық әкімдіктен 200 миллион теңгеге жуық көмек сұрап отыр. 330 миллион ақша төлеуіміз керек. Біздің екі жылда қорымыз қазір 56 миллион. Енді жаңағы сақтанушылар, соның ішінде ірілері бізге қосымша жарны төліп неткеннің өзінде жаңа анжақтан алатын ақшаны есептегенде бізге осы күнгі жетіспейтіні 64 миллион. Биыл қамба астыққа толмады. Экспорт тұрмақ, жергілікті сұраныс та қамтылмайды. Біз 90 мыңдай астық аламыз деп отырып, содан 25 мыңдай тұқым өзіміздің аудандастырылған жаңағы дәнді дақылдардан құямыз ба деп отырмыз. Қазір ол енді лаборатория тексеруден өтіп жатыр. Үкіметтен тағы жетіспейтін 25 мың тоннадай тұқым сұрағалы отырмыз. Ақтөбе өңірінде агроөнеркәсіп кешенін әртараптандыру жолға қойылуда. Келер жылы бидай орнына ыстыққа төзімді арпа сорты егілетін болады. Өтімі болса шығымы мол тарыға дейін қойылмақ. Сондай ақ көкөніс алқабын көбейтуге бетбұрыс жасалады. Ақтөбе облысынан Әлия Таласова, Бағдат Баймурзин, Қазақстан ұлттық телеарнасы.